Армардақ тағайын арнада көзбегі сөзбе-сөз хабары. Бүгін біздің студиямызда қонақта профессор, филология ғылымдарының докторы Жеңіс Сәдуақасұлы. Жеңіс аға, студиямызға қош келдіңіз. Бірінші кезекте өзіңізді 75 жылдық мерейтойыңызбен құттықтауға рұқсат етіңіз. Рахмет. 75 жас оңай жас емес. 75 жылда 75 жылдың басым бөлігін, саналы ғұмырыңыздың басым бөлігін тіл ғылымына арнадыңыз. Университетте бірнеше шәкірттерді тәрбиелеп шығардыңыз. Олардың арасында белді қазіргі таңда осы филология ғылымының ортасында өзіндік ойы бар ғалымдар қалыптасты. Аға, енді осы айта өтіңізші, әркімнің өзінің ғұмыры болады ғой. Қысқа болсын, ұзақ болсын. Қазіргі кезде Алла берген жасыңыз 75-ке толып отырсыз. Осы бір ғалым жолын таңдауға сізге не әсер етті? Әлде бұл өзіңіздің таңдауыңыз ба? Әлде әке тараптан, не болмаса өзге тараптардан ықпал болды ма? Рахмет сұрағыңа, айналайын. Мынау өзі менің дүниеге келген жерімнің өзі мынау Арал теңізіне қарасты Ұялы деген кішкене ғана арал болатын тұғын, Арал теңізінің толық кезінде. Бұл Қарақалпақстанға жақын, Қарақалпақстанмен екі орта 40 шақырымдай ғана жер. А бер жағы Арал ауданына қарайтын тұғын, сол Арал ауданынан 270 шақырым тұғын. Сондай аралда тұрдық. Бұл аралымыз Арал сол маңайдағы бүкіл жағалаудағы, оңтүстік жағалаудағы теңіздің әр жердегі балықшылардың басын құрайтын орталық. Балықшылар қалқоз деген қалқоз болды сол жерде. Сол жерде 7 жылдық мектеп болды. Сол 7 жылдық мектепті бітірдік. Біздер оқыдық, сонда балалық шағымыз сол жерде өтті. Кейін бермен Қазалға қарап шықтық. Ол 7 жылдық мектеп бітіргеннен кейін. Енді осы арада айта кететін нәрсе, мектепте жүргенде бір қазір кезде айтып жатады ғой, мектеп жүргенде мен пәлен болғым келді, түген болғым келді деген сияқты болады ғой балдарда енді. Ал сол кезеңдерде біздің ондай бір ой бола қойған жоқпын өз басымда. Бірақ енді мектеп жақсы бітіргеніміз бар. Сосын кейін енді мынау Қазалыға шықтық, Қазалыға шығып орта мектепті оқу кезеңдерінде енді әрине жоғары класқа келдік, есейдік, ес біле бастадық, жан жағымызға қарадық. Міне осы кезеңдерде мұғалімдерімізге еліктеу басталды. Соның ішінде мынау қазақ тілі мен әдебиетінен беретін мұғалімдеріміздің көп әсері болды сол кезеңдерде. Аздап былай мынау ол кезде бір жақсы нәрсе мынау шығарма жазу деген бар еді ғой мектепте. Сол шығарма жазуға бейімделе бастадық. Мектептің газеттерін, жаңа мектепішілік газеттер шығаруға араласа бастадық. Міне осы кезеңдерде енді шамалы ептеп мына бейімділік пайда бола бастаған сияқты көрінеді. Бірақ мен әлде де сол кезеңде мен өзім бір ғалым болады екенмін, немесе қазақ тілі деген тілді нені мамандықты қуалап кетеді екенмін деген ой бола қойған жоқ онда да. Дегенмен сол кезеңдерде енді бірақ біліміміз жаман болған жоқ, Құдайға шүкір. Енді үш деген баға болған жоқ, 4 пен 5-ті оқыдық. Соның ішінде тіл мен әдебиетке жақсы бітірдім, Құдайға шүкір. Сөйтіп мектепті бітірген жылдары біз енді ол кезеңдерді өздерің енді естеріңіз бар шығар, оқисыздар білесіздер ғой, біз мектепті 64-ші жылы 11 жылдықты бітірдік. 64-ші жылы. Бұл Хрущевтің кезі. Ол кезде 11 жылдық деген мектеп не болған? Екінші шығарылымы болдық біздер. Бірінші, екінші шығарылым болды. Үшінші шығарылымында болмай, 10 мен 11 қайта бітірді де, сонымен қайттан 10 болып кетті. Мінекей осы 11 бітіргеннен кейін, енді ол кездегі бір тұрмыстың жа ауырлығы болды. Менен, енді бізде өзі отбасымызда былай адам көп болды да, балашаға көп болды. Әкелеріміз қарт кісілер болды, әкешелеріміз. Сондықтан менің алдымда бір ғана ағам жұмыс істейтін еді. Жұмыс істегенде ол да денсаулығы нашар. Сол кісі ғана бухгалтер болып, жаңа кішкентай шатават дейді ғой, уақытта шатават дейді. Сондай бухгалтер болып істейді. Сондықтан жағдайымыз онша келмеді де, мен оқуға бара алмадым. Сол уақытта мынау Қызылдың ішінде қой шаруашылығын көргенде төлеген болды сол кезеңдерде. Сол Қызылдың ішінен сапқоз ашылатын болды.
Сол сапқозымды қазір енді мына қармақшыдан, қазалда қойшаруашылықтар қызылдың ішіне ашылды. Соның ішінде қызылғым сапқоз деген сапқоз ашылатын болып, жаңа менің ағам, өзінің тетелесі ағам, сол кісі сонда шетовод болып жұмыс істеді, бухгалтер болып, кішкентай бухгалтер болып. Сонымен сол сапқозды құруға бардық. Ол сапқоздың өзі де қазалдан 270 шақырып, сол Қарақалпақстанның шағарысын, біздің бұрынғы біздің туған жерімізге жақын жер. Бірақ ол арада теңіз қайта бастағанда балықшылардың барлығы қайда барарын білмей, кететіндер кетіп, кетпегендер сол жерде қалды да, анау қызылғым сапқозына қуш болып келді барлығы. Мақсат сол ана халықтың жұмыссыз қалдырмау, босырып жібермеу, сол жерде қойшы болып орналасты, әртүрлі жұмысқа орналасты, білімдері барлар басқа жұмыстарға орналасты. Сонымен сол сапқоз ашылды. Сонда құрылыс сапқоздың алғашқы қадаларын қақтық. Ағамыз екеуміз сөйтіп жүрген мектеп, 8 жылдық мектеп салынатын болды оған. Өйткені ана балалар келетін болды, жан жақта пунктың балалары бар, басқалары бар. Тіпті ар жағынан Қарақалпақстанның балалары оқымайды екен, қойшылардың балалары. Бермен қарап қой бағып жүрген ғой енді. Солардың балаларына дейін алып келіп қостық ана мектепті ашу үшін. Сол енді сол ненің 42 айында мені неге шақырды? Аудандық оқу бөліміне. Сіз осындай, сонда мұғалім болып қалсаңыз қайтеді, оқуға бармадыңыз бәрібір, деп. Сосын мен айттым, мен мамандығым жоқ, іштемем жоқ, қалай болады, деп едім. Енді оны қашық жерге мұғалім табу қиын болып жатыр, бармай жатыр мұғалімдер. Сен өзің жассың, әрі жақсы бітірсің мектепті, деп аудандық оқу бөлімінің бастығы Айбосынов деген кісі еді. Сол кісі бұйрық беріп қойдым, деді. Сонымен мұғалім болдық, 11-ші бітіре салып, сол мұғалім болдық. Сонымен 2 жыл, 1 жылымыз кетті. Мектептің ішінің барлық ол кездегі менің бір қолымнан әртүрлі өнерлер келетін тұғын. Жазу, сосын сурет салу деген сияқты. Сондай мектептің ішінен енді әртүрлі нету керек болды, жаңағы жабдықтау керек болды. Сонымен сол мектепті әйтеуір сол қала мектептеріне лайықтағымыз келіп, өзімізше сол түрлі нәрселер жасап, жас мұғалімдер болдық біраз. Жаңадан бітіріп келгендер болды ішінде. Сонымен соны бітіріп әйтеуір не болғанда, сол енді келесі жылы оқуға барғым келді Алматыға. Енді менің жолдастарымның көпшілігі мына медицина жағына кетті. Сол 11-ші 3 класс бітірдік 11-ді. 72 бала бітірген екенбіз. 2 класс болып қалды кейін, айтпақшы. Сосын сол 72 баладан 51-і оқуға түскен екен. Сол жылы 1-ші жылы. Сонда білімнің жаман болмағаны ғой сол кезеңдерде. Жан жаққа ана шеті Ленинградтан бастап, мына шеті Аягөз, Семей, Шығыс Қазақстанға дейін, Алматы, Екібастан, Қарағанды барлығына оққа түскен. Сонда мен де сол Алматыға барғым келіп, шемеданымды сүйретіп Алматыға бардым, бірақ оққа түсе алмай қалдық. Өйткені ол кезеңдерде мына орыс тілі деген мәселе бізде де қиындау болды. Арада жыл өтіп кеткен. Сонымен ол жылы қойдық. Келесі жылы онда да енді бір инженер болғым келіп, өзімше жолдастарыма еліктеп қой, енді жолдастарым оқып жатыр. Соны келесі жылы тағы бардым Алматыға, тағы өте алмадым. Сонымен 3 жыл мұғалім болдым енді ана жерден. Сонымен не керек, 4-ші жыл дегенде осы Қызылорданың пединститутына келдім. 3 жыл мұғалім болдым. Еңбек бар, ол кезеңде мына стаж болса, оқуға түсу жақсы нететін, мүмкіндік болатындығы. Кемінде 2 жыл стаж болу керек. Сонымен келіп оқуға басында, енді оқуында түсудің де, бұнда да түсудің өзі оңай болған жоқ. Дегенмен сол жаңағы мынау сол кезде кандидат деген болатын тұғын. 25 бала бір группа, бір топқа алады, 25 бала. Тағы 5 баланы кандидат қылып алады. Ол уақытта оқудан шығарып жіберіп, оқымаса оқудан шығарып жібере береді. Соның шығарып шыққандардың орнына бізді алатын тұғын. Сөйтіп не керек, сол кандидат болып қабылдандым. Сол кандидат болып қабылдандым, бірақ бір жылдан кейін, сол бірінші семестрде барлық сабақты 5-ке тапсырып, бір шығып кеткен оқушы студенттің орнына алындым. Аға, енді осы жерде мынандай сауал туындайды. Өзіңіз айтып өттіңіз ғой, тапсыра алмай жүр. Алматыға ниеттендіңіз, енді қанша дегенмен Алматы мәдениеттің ордасы, ол жақта қаншама зиялы қауым өкілдері бар. Енді мандайыңызға жазған сол екен, бұйыртып осы жаққа оқуға түстіңіз. Жоғары оқу орнында оқып жүріп,
Kay ustazıñızda kimdi temir qazıq tuttıñız? Men soğan kele jatırım kaka. Osırganda men soğan kele jatır edim. Mına oqıqa tüsüğimnin özinde salmay qalatınday qaup bolıp turdı. Bal jetinkiremey turdı. Jaña kandidatqa qabıldawının mänisi bar. Sonsın amal joq menin jañağı ağam özi bir ayağı avrat. Sol kişi en tağı da sen tüsalmay qalayın dep tursın ba? Men ne bolsa dekanğa kireyin. Sen koldan ne geles sonun berin aytayın dedi. Bir gün kalganda. Zalın yine bu. İmtihandan keyin. Sonmen kirip oqsa kirip Nüsünüsüp Nurlubek Ernazar ulu degen dekanımız eken. Sol kişiye kirip ay çıktı. Bir kezde meni şakırdı. Sol kolundan ne gelet dedi. Ne aytasız mümkündigince isteyin dedim. Kol ba ülken plakat kağız berdi. Batman kağız kol baktı. Plakat yazatın neler berdi. Kural sarptar bäri özünde turadı eken o kişinin. Son mına kabarlandıru yazıp berdi. Sese kürşke şakıratın balalardı. Kabarlandıru eken. Dereu sol bar özünen tusalıp soğan kabarlandıru yazdım. Sosun o mına sendey bala bizge kerek eken dedi. Kanday önerin bar baska dedi. Енді портапене деген тарта алмаймын, басқасын бәрін тартам дедім. Шын мәнісінде солай еді енді. Бәрі бірақ мен нотамен емес, кәдімгі өз бетімше үйренген. Өз бетімше үйренген баянда да жаңа нелерді. Сонымен солай деп едім. Онда сен керек екесің, мен ертең сіз үшін, сен үшін мен айтам, күресем деді. Комиссиямен деді. Сонымен не керек, сонда күрескендегісі сол жаңағы неге іліндіріпті ғой мені. Кандидат. Кандидаттыққа іліндіріпті. Sonra ne gerek? Sol Nurlubek ağamızın arkasında, özü Kazak tilinin mamanı koy o kişi. Sol kişinin arkasında sol üniversiteye tüstük. Her bir yıl sayın endi men jaksı okudum. Jambıl stipendiyası aldık, keyin Lenin stipendiyasını aldık. Barlığın sonunda üzdük bitirdik koy endi. Endi bir jağınan okup kelgenimiz bar, jumıs istep kelgenimiz bar, okuganımız bar degen sıyaktı. Sonra ben sonu bitirdik. Osu kezeñderde bizim muğalimlerimiz öte küçtü muğalimler boldı. Sol kezeñderde. Kazak tilinen beretin endi. Mınau jañağı Nurlubek ağaymen birge sol kezeñderde Ali Bajolov degen ağamız kandidat kılım kandidatı boldı. Sodan keyin mınau kim Abilak Abjapar degen kılım kandidatı boldı. Talgat Sayranbaev degen keyin ol KAZGÜ-ге ketti. Sayranbaev degen ağamız boldı. Sodan keyin jañağı Медеу әлі Бимағанбетов деген ағамыз болды, қылым кандидаты. Міне осы кісілерден мен сабақ алдым ғой. Ал енді әдебиет жағынан екі бастан бізде Қоңыратбаевтан бастап, ол Қоңыратбаев енді ағамыз ол нағыз ғалым ғой енді. Қоңыратбаев, сосын жаңағы біздің мынау сол кезде кафедра меңгерушісі Күлзай Смағұлова деген апамыз болды. Мінекей сол кісілер әдебиеттен беретін. Сосын кім ой құдайым. Я, тағы да басқа бірнеше кісілер болды әдебиеттен беретін. Міне осы кісілердің арқасында біз менің жолай білімге деген шамалы құштарлығым, әсіресе тілге деген құштарлығым. Бұларда мен тілге дегенде бір кісіні айтуым керек. Әли Бажолов деген ағамыз болды. Мінезі өте шатақ. Шатақ дегенде енді талапкер, талапшыл кісі. Енді оны көп кісі жақтыра да бермейді өзі. Кезінде журналист болған кісі болу керек, әйтеуір газетке жазады деп, өтеді бітеді деп. Өз басым ол кісінің жамандығын көрген жоқпын. Бірінші курста ол кісінің бір жақсы жері, бәрімізден диктант алады. Жаңа түскен бойда бірінші сабақта диктант алады да, диктантта кім нашар жазды, оның ізінен қалмайды енді. Кім жақсы жазды, ол сол жақсы оқитын бала болып шығады аяғына дейін. Ана нашар оқитын баланы әрбір семестр сайын, әрбір емтиханда оны сынайтты отырады, ақырында шығарып жібереді. Сондай кісі тұғын. Сол кісі бірінші курстың аяғына таман, екінші семестрде не болады? Бір конференция, бір нәрсе жастардың, студенттердің конференциясы болады. Соған сен баяндама жаса, мынандай тақырыпта деп бір тақырып берді. Соған баяндама жасап едім, сол баяндамам жақсы болды да, ол баяндама республикалық неге шығарды. Сол кісі. Сонымен республикаға шықтық, республикадан ол баяндама жақсы баға алды. Мінекей осыдан бастап мен тілге бейімделдім деуге болады. Сөйтіп енді сол оқу жылдың арасында оқып жүрген кезеңдерде әртүрлі республикадан, Алматыдан
мына тил билими институт деген бар, сосын КАЗГУ бар. Мен солардан устаздар келип, жаңа мемлекеттик имтихандын комиссиянын председатели болот. Немесе арнайы лекция окууга чакыртат. Сол бир күн Нурлыбек агай сол жаңа 4-курс бүтүрдүк, баарын айтып, сонун мен алып калам деп ойлобот о кыса. Бирок алып кала алмат, өйткени ректорубуз бурунга Өшербаев деген акөкөмүз биз бүтүрөйүн деп аткан вакытта кайтыш болду да, анын ордуна жаңа ректор келди. Сол жаңа ректор мен о кыса онча нете алмат. Мен энди сонун мен не керек энди анын баарын башалап айта бермей ак коеюн. Сонун мен жумушсуз калып койдум, кызыл диплом менен. Содан мектептерде окуу башталып кеткен. Сосын мектептерден әрі қарай болмады, содан кейін комсомол комитетіне келдім. Комсомол комитетін бізді біледі, өйткені мен комсомол комитетінде көп араластым, мен оқып жүрген уақытта олар біледі. Сол Елубаев деген ағамыз комсомол комитетінің секретары тұғын, хатшысы. Сол кісі айтып, ойбай, ұят болған екен, мынау болмай қалған екен деп, сол кісі мені қалалық мынау әкімшіліктің ол уақытта әкім не ғой, енді секретарь, үшінші хатшысына сол кісіге кіргізді. Наурызбаева. Сөйтіп ол кісі есепке алып қойды да, сол көп ұзамай бір ГПТУ деген ГПТУ бар ғой мына жерде. Сол ГПТУдың біреуіне тәрбиеші қылып ала тұрайық, сосын сізді іздейміз мамандық. Сонымен тәрбиеші болдым, сөйтіп жүргенде көп ұзамай мына 217 деген мектеп ашылған мына жердегі көпірдің қасында. Иә, Шалымбаев атында қазір. Иә. Сол 217 мектеп жаңадан ашылған екен, сол мектепке мұғалім болып қабылдадым. Сол қабылдадым 71-ші жыл, 72-ші жылдың қаңтарынан бастап. Сөйтіп жүргенде сол енді барса, бірақ Нұрлыбек ағай айтты, қай уақытта болмасын мені шақырып тұрамын, келіп тұрасың деді. Содың әйтеуір университетке келуің керек қалайды деп. Сол содан кейін мектепте, сол мектепте 5 жылдай, 7 жылдай жұмыс істедім ау деймін. 5-6 жыл жұмыс істедім, содан кейін 77-ші жылға дейін, 77-ші жылы мына бірінші май мектебі дейді, қазіргі мына жердегі бірінші. Сол бірінші мамыр мектебі, соған завуч болып кеттім. 2 жыл сонда жұмыс істеп жүргенімде Нұрлыбек ағай бір күні орын бар, келесің деді. Сонымен ол кісінің енді өзінің кафедрасына емес, ол кезде мектептің тәжірибесі барларды педагог кафедрасына алатын тұғын. Өйткені педагог мамандық жоқ ол уақытта. Педагог деген мамандық жоқ. Сол мектептен алады, тәжірибесі барлады. Сол бір жыл сонда педагогикадан сабақ бердім. Сол келесі жылы ПИМНО деген ашылды. ПИМНО қазір бар ғой енді, педагогика методикасы начальный ауылша дейді ол уақытта. Сол ашылып, соған мұғалім болып, соның қазақ тілінен мұғалім болдым. Сөйтіп жүргенде ол кісі бір күні Алматыдан екі адам келіп отыр екен, соған шақырды. Мына ғалымдар келді, сендер кездесулерің керек деп. Соны мен бардым. Ол кезде мына кім Бағдат Карвозовта шақырылып алынған тұғын, бір сыпыра біз қысағандарды шақырып алған тұғын, жақсы бітіргендерді. Сонымен сол келсек екі кісі отыр екен. Сол кісілермен сөйлесіп, мінекей мына біздің балаларымыз жақсы бітірген, бізде қазір жұмыс істеп жатыр. Осыларға жетекші болуларыңыз керек, сіздерден көмек сұраймыз деп. Сөйтсек, сөйтіп Қабдоловқа Бағдатты әдебиеттен, ол әдебиетші, мен тілден кімге Томановқа. Мархабат Томанов деген кісі ол біздің қармақшылық екен, сөйтсек кейін білдім оны. Біздің қармақшылық екен, қармақшыда сол кісінің ағалары тұрады екен, Томанов деген мұғалімдер екен өздері несімен. Бірақ ертерек сол бітіргеннен кейін сол жақта қалып қойған екен. Сол кісі мені шәкірт қылып нетті, келісті. Сонымен не керек, сол 88-ші жылы сол кісінің жетекшілігімен кандидаттық диссертация қорғадым. Енді екі ортада енді біз ол уақытта мынау жұмыс істеп жүріп ақ жұмыс істей береміз ғой, ғылыммен айналыса беретінбіз. Сонымен аға, енді айып етпеңіз, бұл жерде тағы бір сауал туындайды. Ғалым жолына келуіңіз, 88-ші жылдан бастап енді ғалым жолына түстіңіз ғой. 88-ші жылы мен қорғадым. Қорғадыңыз. Иә, қорғадым кандидаттық диссертацияны. Кандидат атандыңыз. Мен 80-ші жылы тақырып алдым. 80-ші жылы. Иә. 80-ші жылы тақырып алдым.
88 жылы қорғадым кандидат. 8 жылда. 88 жылы қорғадыңыз. Енді қазірге дейін бірнеше еңбек жаздыңыз. Шүкір. Ғылым саласында. Өзіңізге ең бір қиындық туындырған демекші, ауыр болғаны ма әлде, көп уақытыңызды жұмсағаныңыз қай тақырып? Осы бірінші кандидаттық тақырып менің мынау морфология деп аталынған мен сол кездегі бір жаңа бір немен бағытпен байланыстыру туыра келді. Сол көп уақытымды алқырап кетті. Өйткені морфология дегенде жақ категориясы деген бар бізде. Не? Жақ категориясы бірінші, екінші, үшінші жақ дейді ғой деді. Сол жақ категориясын бұрынғы нелерде грамматикаларда ол бірінші жақ мынандай, екінші жақ мынандай, үшінші жақ мынандай деп жалғауларын, жұрнақтарын айтатын еді ғой, жалғау жұрнақтарын, жалғауларын айтатын да қоятын біз, соны түсіндіретін біз, бірінші жақта көпше тұрдым, жекеше тұрдым. Енді сол бірінші жақтың, мысалы үшін, жалғауы арқылы сөйлемнің мағынасы қалай өзгереді, мағынаға қалай әсер етті мәселе. Мағынаға. Ол уақытта мағына емес, анау формаға көбірек назар аударылатын тұғын. Бұрынғы традиция солай тұғын бізде, дәстүр. Сонымен сол мағыналық жағына назар аудару керек болды да. Сөйтіп жүрген уақытта соны, мысалы үшін, бірінші жақтың өзінің кейде өзінің тура мағынасын бермейтіндігі пайда болды. Немесе екінші жақтың да. Мысалы, мынандай бір мысалды, бірақ мысал келтіріп кетейін. Мысалы үшін, өзің мысалы, бір алдында тұрады, оқыпатсың газетіңді. Бір кезде бір осы газетте не бар дейсің ғой, сұрақ-сұрақсың ғой. Сөйтсе, ей, оқисың, осының ішінен ештеме таба алмайсың деп қоясың. Оқисың деп. Мен анаған айтып отқан сияқтымын, бірақ мен өзімді туралы айтып отырмын. Оқимын, бірақ ішінен ештеме таба алмадым деудің орнына, мен оқисың, бірақ ештеме таба алмайды деп айтамыз. Сонда мағыналық жағынан кейбір сөздер. Ал енді біз мектепте мектепте ана сынды екінші жақтың жалғау деп қана үйреткенбіз. Ал мына жерде ол ауыспалы түрде бірінші жақтың мағынасында сөйлеп тұр. Міне осы жақтарын ашу үш жақтың да. Сол жағы әрине оңай болған жоқ. Сондықтан менің уақытым сол саған кетті көп жағдайда. 8 жыл. 8-ші жыл дегенде барып қорғадым. Ал енді екінші тақырыбым бұның менің синтаксис саласы болды. Бұл да оңай болған жоқ. Бұнда енді сөйлемге кеттік біздер. Енді жаңағы жіктік жалғауы сөйлемді жасайды ғой. Сөйлем жасайды ғой. Енді сол сөйлемді талдау керек болды. Сөйлемнің өзінің ерекшелігі қандай деген болды. Соның өзі де менің біраз уақытымды алды. Дегенмен 97 жылы осы тақырыпты 97 жылы қорғап шықтым. Ендігі бір қиындық нәрсе жаңағы менің бірінші кандидаттық диссертациямға жетекші болған кісі бір жылдан кейін қайтыс болып кетті. Бұл бір. Сөйтіп тақырып алынмадым. Келесі жылы ендігі докторлық диссертацияны мынау Қайырболат Есенов деген ағамыз келген, осында жетекші болды. Сол кісіге ұсыныс жасадым, ол кісі қабылдады. Шәкірт қылып алайын, мен көмектесейін деп. Сол кісі тақырып берді. Тақырыбымен бір жарты жылдай ғана жұмыс істедік. Онда да ауылда жүріп. Жарты жылдан кейін бокста қайтыс болып кетті. Бірақ мен енді осы тақырыпты өзгерткен де жоқпын, жетекші алғаным жоқ. Сөйтіп сол жетекшімсіз өзім сол 97 жылы қорғап шықтым. Докторлық диссертация. Сол енді сол екі ортада жетекші болмау деген бұл ауырлықтың ең қиыны. Өйткені жетекші жарты жұмыс, былайша айтқан уақыт. Оның ақыл кеңесі керек, жол жарасы керек бізге көрсетіп отырады. Мінекі сол жағынан қиындықтар болды. Аға, оқуға түстіңіз, ғалым жолын меңгердіңіз, докторлық диссертация қорғадыңыз. Қазіргі кезге дейін бірнеше шәкірттер біледіңіз жоғарыда айтып өттік қой. Жалпы ғалымнан бөлек өзіңіздің адам баласына дейтін өзіңіздің шәкірттеріңізге, ұл қызыңызға қоятын жалпы өмірлік талабыңыз қандай? Нені талап етесіз? Енді осы арада мен ең басты нәрсе мынау, егер маман болатын болса,
болашақ маман ғой енді біздің студенттеріміз. Мамандығына адалдық. Мамандығына адалдық. Ең бастысы сол. Бір. Екінші. Мынау сол араласып жүрген немесе сол оқытып отқан шәкіртіне деген адамгершілік қасиет. Достық қасиет. Қарым-қатынас. Содан кейін егер мүмкіндігі болғанынша өзіңнің бойыңда қандай жақсы қасиеттер бар? Егер өзің білетін болсаң әрине, сол қасиеттердің бәрін еге білу, тарата білу. Жаңа айттым ғой, мен мысалы үшін тек қана немес, былай өнердің де әртүрлі салаларына. Мен мектепте де, кейін студент кезімізде, студенттер кезімізде де, болмаса мұғалім болып қазіргі жұмыс кезімізде де, студенттердің алдына шығып, өлең айтудан, немесе домбыра тартудан, немесе басқа бір нәрселерді ұйымдастырудан қашқан емеспін. Осы университетте жүріп, мен домбыра оркестрін ұйымдастырдым. Өзім сауатым жоқ, нотамен, нотсыз. Сонда да домбыра оркестрін ұйымдастырдым кезінде. Бізде факультеттерде кәдімгі бір өзара бір не болады, көктемгі не болады, айтыстар болатын еді ғой. Нелер жаққа, немен дейтін едік. Сол кезеңдерде біздің факультеттердің алғашқы орында жүретін тұғын. Соның ішінде жүрдік қой енді. Яғни қолыңнан не келсе, шәкіртіңе соны үйрете біл. Ал енді өз балаңа әрине солай. Құдайға шүкір балаларымыз, енді қыздарым, мен негізінен қыздар көпшілігі, қыздарым бәрі осыны, бәрінен де хабары бар. Бәрінен де хабары бар. Енді қазір немерелерінің өзінде осыны бір сыпыра, осыдан хабары бар, шүкір осында. Шүкір ғой, енді ол қолымыздан келген. Ең бастысы сол адалдық. Мысалы, енді осы уақытқа дейін, енді мына бір адам мені маған пәленсін деп айтпаса, менің сол адалдығым шығар деп ойлаймын. Бір студентті мінекей енді оларда енді мақтанғандай да болмаспын. Енді кейде естіп жатамыз, пәлен түгін болыпты, пәлен бір нәрсе қылыпты, жаңағы пара беріпті, пара алыпты деген сияқтылар болып жатады. Оны көзімізден көргенбіз. Кезінде бір апайларымыз көзімізді сотталған да Совет үкіметінің кезінде. Ондайды боламыз. Ал енді мінекей осы міне былайынша шаңырақ қой осы отырғанда. Осы шаңырақта айтайын, бір студентке қиянат жасап көрген емес, мен бір студентті бір нәрсе алып көрген емес. Менің жолдасым да Шемпиевтің музыкальныйын бітірген, музыкальныйдан осыдан зейнетке шықты. Ол кісі сондай қатал адам. Ол кісі жөнінде де бірде бір адам сондай айта алмайды. Талай үйімізге келген адамдарды қуып жібергенбіз. Осындай жағдайлар болған. Ол не? Ол ең бастысы өзіңнің ісіңе адал болу ең бастысы. Мына саусақтың біреуі кірледі ме, онда біттің, шаруаң бітті. Енді басқа саусақтарын да кірлетуге тырысады жұрт. Ол бар нәрсе. Сондықтан мен енді осы жағына келгенде шүкір деймін. Шүкір деймін. Мен енді өзіме өзім ризашылығым осы. 75 жасқа келіп отырмыз ғой мінекей. Енді осы жасымызда енді қалған уақытта ол болмайтынды ғана сол күмәнім жоқ. Ал енді қазірге дейінгі жағдайым осы балалар. Сондықтан ең бастысы сол адал болу. Адал болу, адал болу. Түсінікті. Аға, салиқалы сұхбатыңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Тағы да осы мерейлі сіз үшін, біз үшін де мереке ғой. Мерейтойыңызбен, 75 жасыңызбен құттықтаймыз. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Ұлт алдындағы, ұрпақ алдындағы, ұл мен қыздың алдындағы, шәкірттеріңіздің алдындағы адалдығыңыз үшін басымыз дейміз, алғысымызды айтамыз. Бергеніңізден береріңіз көп. Берерініз тосылмасын. Саналы ғұмырдың иесі болғаныңыз үшін біз сізбен мақтанамыз. Рахмет. Көптен көп рахмет. Рахмет сіздерге. Құрметті телекөрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Келесі кездескенше басымыз аман, бауырымыз бітім болсын.